Şimkentte atışулы автобус апатына қатысты сот отырысы басталды. 6 адамды қағып, 5 адамның өлімінен аяқталған қайғылы оқиғадан кейін қара жамылған отбасылар әлі күнге дейін ес жимаған. Президентімізден айырылдық деген ата-аналар оқиғаға жүргізуші мен автобус паркінде кінәлап отыр. Сот залында көз жасын тия алмаған бұл азаматтар Шымкентте автобус апатынан мерт болған жүргіншілердің жақындары. Бағдаршам жанында жайбарақат тұрған олардың қыздарын басқарусыз қалған автобус шаншып кеткен еді. Оқиға орнында 3 адам жан тапсырса, 2 адам ауруханада жан тәсілім еткен. Содан бері есеңгіреп қалған ата-аналар бүгін атышулы іске қатысты алғашқы сот отырысына келді. Мен бүйерде шофердің кінәсі деп ойлаймын. Ырчағын қойып, жидіп, үстегері қой адам сияқты. Жазықсыз қызым кетті, асыраушым барым дейін. Жаза қатасын алсын. Бес адам қаны кетіп отыр ғой, бұйырде ол шофер жазықсыз дегенді мен сенбеймін ол. Набыры чағын қоймайды, набыл қырға қойып кетеді. Бәріміз де пендеміз, қателеспейтін адам жоқ, бәрі қателеседі. Абырақты өзің жұмыстан тыңылып қарамай ма? Бес адам өрі кетіп отыр ғой, қараймын, екі қыз оқушы ғой әлі, ғой, оқушы ғой әлі. 10 gülden bir gül açılmadı. Jağadan kelgen avtobus, jağadan kelgen avtobusun azında tekniki bezapasını bari tekserip çıkadı onun. A nege onu olar karamaydı? Bir gün de azından keşkende maşina bulup koymaydı. Yani ol aqı var. Aqşa ola satılıp ala berdi olar. Абайсызда екі немесе одан көп адам өлімін әкеп соққан жол апатын жасау. Өзі тізгіндеген 21-ші қоғамдық көлікті жолда қалдырып, дәретханаға кеткен Хайрулла Юлдашевтің үстінен осы 345-ші бап бойынша іс қозғалды. Сот барысында 49 жастағы бес баланың әкесі өз кінәсін мойындады. Ал адвокаты кінәрат автобустан да кетуі мүмкін дейді. Автобус күні бойы жүрген кезде тормозды колодкалары, оның ісінелері істемей қалуы мүмкін қызғанның салдарынан. Қазіргі таңда жәбірленушілердің барлығы айтып отыр. Автопарктың басшы құрамы келіп, бізге бәрлерімізге кешірім сұрап 5 миллион берді. Әр қайсымызды. Біз ешқандай шағымымыз жоқ, арзымыз жоқ, моральдық, материалдық ұшыр бәрі берілді деп отыр. 5 миллионды егер автопарк кінәлі болмаса, 5 миллион не үшін береді? Автобус апатынан аман қалған жалғыз Дариға Сейдалиева қазір мүгедектікке қол жеткізе алмай жүр. Осылай деген оның адвокаты сотталушыдан моральдық және материалдық шығын ретінде 6 миллион 300 мың теңге сұрады. Себебі бойжеткеннің көзінің көруі нашарлап, миы мен омыртқасына да зақым келген. Ол әлі күнге дейін аурухана табалдырығын тоздырып жүр дейді. Ал 6 адамды қағып 5 адамның жаны қиылған автобус апатына қатысты келесі сот отырысы 27 қыркүйекте өтеді. Оразай Нұртайұлы, Елдар Жүнісқанов, Алматы телеарнасы, Шымкент.